Бүгінгі жүргізетін манипуляциямыз ол қынап тазалығының дәрежесіндегі жадын алу түрі. Біріншіден біздер қолымызда 151 бұйрығы бойынша қолымызды жақсартып жуып аламыз. Одан кейін антисептикамен залалсыздандырып, құрғатып, бір ретті қолғап киіп аламыз. Одан кейін келген науқасқа астына бір ретті қолданатын төсеніш жаямыз. Әйел одан кейін арқасымен жатқызамыз. Жатқызып болатын процедураны түсіндіреміз. Одан кейін біздер жаттықтарымызды барлығын дайындап аламыз. Соның ішіндегі бізде керегі бір ретті қолданатын айна жадын тығындысы 2 мен 3 саусақтың арасымен ұстау арқылы сол қолымызбен жыныс ерін ашып жанымен кіргіземіз. Айналдыра отырып айнаны ашамыз и бекітіп аламыз. Бекітіп, одан кейін бізде іле таяқшасы арқасымен цервикалды каналдың ішіне 360 градусқа айналдыра отырып жадыны қырып аламыз. Алғаннан кейін бізде айнаға материалымызды жағып қойып, одан дезрастворға құралымызды салып, қолымызды, перчаткамызды Б классына саламыз. Бүгінгі түсіндіретін Леопольд Левицкийдің 4 әдісі бойынша сыртқы акушерция зерттеу жүргіземіз. Біріншіден қолымызды жақсартып 151 бұйрығы бойынша жуып аламыз. Одан кейін антисептикамен залалсыздандырып, құрғатып, бір ретті қолға киіп аламыз. Леопольд Левицкийдің одан кейін науқасқа түсіндіреміз болатын процедураны. Содан кейін Леопольд Левицкийдің бірінші әдісін бастаймыз. Қолымызды қарама-қарсы бағытталған, бірақ бір-біріне қоспаймыз. Кіндікке немесе сенситасы ұрықтың төменге қарай орналасуын анықтаймыз. Екінші әдісі бойынша ортаңғы сызықтың латералды қолымызды қою орналастырып аламыз. Одан кейін жатырды сол қолымен итере отырып, оң қолымызбен келген баланың бет бөлігін анықтаймыз. Егер бала арқасымен келетін болса, тегі сары қатты болады. Және де сол жағымен арқасы сол жағымен болатын болса, позиция болады. Бірінші позиция, одан кейін оң жағымен жататын болса, онда екінші позиция болса, баланың позициясы анықтап аламыз. Үшінші Леопольд Левицкийдің үшінші әдісі бойынша оң қолымызбен бас бармағымызды бірінші саусақтың ара қашықтан барынша ашамыз. Қалған саусақтарымызды қарама-қарсы бағытқа орналастырып, баланың келу деңгейін анықтаймыз. Бала егер басымен келетін болса, тығыз ірі деңгейде болады. Одан кейін Леопольд Левицкийдің 4-ші әдісі бойынша әйел адамның оң жағына орналасып, әйел адамға қолымызды латералдан ортасын сызық қою арқылы бала қасағына қарай және де кіші жамбасына қарай баланың келуін анықтаймыз. Осылайша Леопольд Левицкийдің 4 әдісі бойынша орналасуын, түрін, позициясын, келуін анықтаймыз. Біз бүгін ер адамға катетер салу әдісін көрсетеміз. Біріншіден қолымызды 151 бұйрығы бойынша жақсартып жуып аламыз. Антисептикамен залалсыздандырып, құрғатып және де бір ретті қолға киіп аламыз. Одан кейін ер адамға болатын процедураны түсіндіреміз. Және де бізге керек жарақтарымызды дайындап аламыз. Катетер, пенсиль, стерильный вата, пенсилин немесе вазелин дайындап аламыз. Процедураны бастап кетсе, саусағымызбен 3 пен 4 саусақтың ара қашықтығымен, 1 мен 2 саусақтың көмегімен ашып, средний ватаны алып, вазелинді алып аламыз. Және де басынан бастап төменге қарай сүртіп, пенсиль, вазелин жағылған пинцет арқылы катетерімізді алып, және де батогымызды астына қойып аламыз. Және де әрі қарай кіргізіп, қалғаны қолмен итереміз. Зардың шығуын күтеміз. Зар шыққаны көзіміз жеткеннен кейін қасағына басып тұрып, катетерді жаңағыдай айналдырып қайтан аламыз. Бір рет қолданған катетерді Б классына саламыз. Бір рет қолданған перчатканы біз Б классына саламыз. Осымен бүгінгі процедурамыз аяқталды.